Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу-алейкум, құрметті қыздар, ханымдар. Бүгін осындай банный халат тігетін боламыз. Бізге керектісі муслин матасы. Муслин матасы хб, жазға арналған полотенцелер тігіледі одан. Ал біз банный халат тігетін боламыз. Себебі жазғы уақытқа қысқа да болады енді. Бірақ жазға өте жеңіл. Пляждарға киюге болады, бассейнге барғанда киюге өте ыңғайлы. Полотенце оранбай осы халатты киіп аласыздар. Ал бастаймыз. Бізге керекті матамыз муслин. Ұзындығыңызды өлшейсіз. 1,5-2 метр жетеді. Артқы бөлікті қойып пішіп аламыз, және алдыңғы бөлік стандарт 48 размер пішіп жатырмыз. Артқы бүктелген жағы артқы бөлік болады, осындай. Ал алдыңғы бөлігін ашық жеріне қойып пішіп аламыз. Мойнын осылай қайырып пішіп аламыз, себебі бізге мойын керек емес. Алдыңғы және артқы бөлік болады. Муслин матасын жақынырақ көрсетейін. Осындай жатый түрінде 2 или 3 слойный болады. Алдыңғы және артқы бөлікті пішеміз. Артқы бөлігі жеңін, қолтық ойындысын қалдырдым, себебі бізге спущенный рукава ыңғайлы халатқа. Спущенный болғаннан кейін жеңін осылай головкасын қайырып, осындай қырқып аламыз. Былайша айтқанда 4 бұрышты жең болады. Міне жеңі осындай, головкасын осылай қайырған кезде осындай болып шықты. Оңай түрі, ең оңай түрін көрсетіп жатырмын сіздерге. Міне 2 штук керек. Оң және сол. Жеңі екеу, мынау алдыңғы бөлігі. Бұдан да 2 штук керек. Артқы бөлігі керек. Хб болғаннан кейін осылай қатты мыжылады екен, бірақ полотенце болғаннан кейін бола береді. Және поясына и алдыңғы аптачкасына осындай ұзын полоска, 12 сантиметр ширина ұзын полоска қырқып аламыз. Артқы бөлікті ашып қойдым. 2 иығын алдыңғы бөлік пен артқы бөлікті бір-біріне беттестіреміз және тігіп оберлоктаймыз. Енді тіктім, оберлоктадым. Енді ашып, мына жері артық болып қалды, оны қырқып аламыз. Қырқып тастаймыз. Енді бұны ашамыз. Жаңағы жеңдің ортасын иық тігісіне қойып, тігіп оберлоктаймыз. Мынау жеңді алып, дәл ортасына қойып, екінші жағына да дәл солай қойып, тігіп оберлоктаймыз. Міне осылай тіктім және оберлоктадым. Тігістерді үтіктеу маңызды емес, банный халат болғандықтан, және бұны үтіктесе жаңа мұждары ровный болып кетеді. Сол себептен үтіктеуге ешкім мән бермесек болады. Енді қолтық ойындысын тігеміз. Қолтығынан бастап, жеңінен бастап, етегіне шейін тігіп шығамыз. Міне, тігіп оберлоктадым. 2 жағын дәл осылай тігеміз. Екінші жағын.
Енді жеңін қайырып тігеміз. 1 сантиметр, 2 сантиметр, 2 қайырып тіге беріңіздер. Аберлоқтаудың қажеті жоқ. Немесе 1 сантиметр және 4 сантиметр жалпақ етіп тігіңіз келсе болады. Өз қалауында. 1 сантиметр, 4 сантиметр болу үшін бірінші 1 сантиметр, одан кейін 4 сантиметр етіп қайырыңыз. Жалпақ түрі осындай. Жеңінде осылай жалпақ қайырып тіксеңіздер де болады. Міне жалпақ етіп тіктім. 4 сантиметрдей. Етегі де дәл сондай 4 сантиметр. Осындай волнистый болады, ол ештеңке емес. Енді аптачкасын тігіп шығамыз. Подборд сияқты болып шығады ғой бұл жаңағы. Міне 2 полоска мат алдық. Ширинасы 12 сантиметр, ұзындығын өлшеп аламыз. Артқы мойын ойындысынан дәл центрінен етекке шейін. 2 полосканы бір-біріне қосамыз. Одан кейін бұны артқы мойынның ортасына қойып, екі жаққа қарай тігеміз. Мұны қойдым, екі жағына қарай тігіп шықтым. Маңызды ортасынан ары қарай тіккен. Қисық болмайды сол кезде. Мынау жаңағы подбордымызды сәл тартып отырып тігіңіздер, сол кезде волнистый болмайды. Ал егер тартпай тіксеңіз, волнистый болып қалады. Енді бұны да 1 сантиметр етіп тігіп шығамыз. Сонда аккуратный көрінеді. Бұны тіктім. Нөл 1 строчка жүргізіп шығасыздар. Сонда әдемі көрінеді. Іш жағынан да, сырт жағынан да ешқандай тігіс аберлок көрінбейді. Бұны етек жағы. Осындай шов. 0,1 строчка. Осындай болып шығады. Енді бізге осындай 2 полоска, 7 сантиметрдей полоска керек. Ширинасы 1 сантиметр. Белдік қадайтын жаңағы язычок. Осыны 2 белді өлшеп аламыз. Дәл белдің тұсынан 2 жағына закрепка жасап тігеміз. Ал біздің пояс. Ширинасы 12 сантиметр, ұзындығы ені қанша болды? Муслим матасын 1,5, 1,40. Сол бір енді алдым. Міне қыздар, осындай әдемі банный халат шықты. Пляжға, бассейнге барғанда да кие беруге болады. Общий баня болсын, қандай шомылған кезде кисеңіздер болады. Видео ұнады деген үміттемін. Мен болғандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.